Бізде саяси эфирде жүрген өзгеріс өзіңнен басталады деген жігіт бар еді ғой, білесіздер ма? Сол жігітті бүгін үйін мынандай астан кестен қылып, үйін алып кетіп, үйінен жаңағы үйін тінтіп, үйінен алып кетіп отыр, міне. Міне біздің ешқандай дәлелсіз, ешқандай бұзушылық жоқ. Осындай жағдай істеп кетіне қопармаған жерлері қалмады. Жігіттің артында көптеген қазақ бар тұғын. Артында түрі мынау, міне қарамаған заттары жоқ. Барлық жерде осылай үйдің ішін астан кестені шығарып кетті, міне. Міне, нақсап аттыр, мынау деген не сұмдық енді. Қопармаған жерлері жоқ. Қарумен келіп, міне, жолдасымды кісендеп, осылай тінту жұмысын істеп кетті. Қарапайым халықтан бізден не тауып аламыз деп отыр сонда құқық органдары, міне. Қараңыздар, мына сұмдық қой, міне. Сұмдық мақсат барлық жерді міне қопарып кетті. Үйдің жайы мынау, міне, болып жатқан. Не ақшам жоқ қолымда, не ұялы телефоным жоқ, не қазір мен телефон сұрап әкеліп, біреудің телефонымен видео түсіріп отырмын. Не Каспий голдымда ақша жоқ, баламен шырылдап, сонда мен қайда барамын мынандай жағдайда? Сұмдық қой. Үйінен кіре салып, әйелінің, өзінің, баласының телефонын алып қойған, ноутбук алып қойған, сосын үйінде кішігірім жинаған қаражатымыз бар еді дейді. Мал сатып, ауылда ғой, малмен айналысады. Малымыз сатқан дейді ғой, әзгентай ақшамыз бар еді. Соның бәрін одан түк қалмағаны нелер тәркіледі дейді. Құран кітапты, хадис кітаптар бар еді, солардың бәрін тәркіледі дейді. Сонда Айгүл не үшін осындай тиктокты эфир жүргізген үшін бе? Тиктокта бұл эфир жүргізіп тұр. Заңды түрде альянс деген жаңағы қағаз жүзінде топтасып президентке хат жазайық деді ол. Себебі мына еліміздегі болып жатқан әділетсіздіктерге, мына қымбатшылыққа қарсы тұру үшін заңды түрде бізге митинг ұйымдастырып беріңіз. Конституциялық құқығымызға сүйене отырып, 38-ші бапқа сүйене отырып, біз бейбіт шеруге шығамыз. Сіз сол біз бейбіт шеруге шығатынымызды ескертеміз. Сіз соған жаңағы құқық қорғау органдарын, тәртіп сақшыларын, медицина, жаңағы ақпарат құралдарын дайындап, бізге алаңдарды ашық қылып дайындап беріңіз деп хат жазамыз. Сөйтіп альянс құрайық. Әр облыстан 100 адам, сосын Ақ үйдің алдына барайық деген тұғын. Солай бір ескертейік, болмаса жаңағы жаппай митингке шығамыз, бір ескертіп алдарына қағаз жүзінде өтейік дегенді ұйымдастырып жатқан, енді бастап жатқанбыз, өзі 4-5 адам басымыз біріктіріп, соны қағаз жүзінде жазайық деп, да? Негізі бір ескертесін болды, бара бересің, ол митингтің шарты сондай. А енді соған жеткізбей, бұл кісінің артында бар, бұны тыңдайтын бір қауым ел бар өзінің. Соларды көтеріп кетпесін деп, бұл кісіні осындай нақақтан-нақақ жала жауып алып кетті. Бір 50 килограмм ол, бір қап оның салмағы, ол жігіттің салмағы, бір қап өз қап-қара қатып қалған біреу, дәндаяқ. Соған 23 содыр келген ғой. Кеш жарық, құрметті қазақ елі, бүгін 26 ақпан 2025 жылы біздің үйге құқық органдары баса көктеп кіріп келді. 20 шақты адам. Яғни менің жолдасым Болатбекті тиктокта өзгеріс сөзінен басталады атты аккаунтпен жүретін ер азамат, елдің мұнын, елдің қамын, ел үшін деп жүрген ер азаматты құтты террорист ұстағандай, тура бір террористті ұстағандай келіп кісендеп, қолдарында қару, қоқан-лоқы көрсетіп, осылай ұстап алып кетті. Ең бірінші жолдасымды тінту барысы болды. Жолдасымды тінту барысында ешқандай құқық бұзушылыққа сай заттар табылмады. Екіншіден үйді тінтті. Үйді тінткен кезде жаңағы тұрған, яғни ұялы телефон, өзіме қатысты, маған қатысты ұялы телефонымды, менің ноутбугымды, флешкаларымды бәрін тәркілеп алды. Тіпті зат табалмағаннан кейін жаңағы Құран кітапты тәркілеп алды, хадистер кітабын үйде тұрған, соның барлығын алып кетті. Бұл қаншалықты заңды, құрметті қазақ елі. Елім деп үшін шырылдап жүрген азаматты осылай кеп ұстай берсе, бұл не болғаны? Қалай жаңағы біздің үйде тұрған блокноттарымызды тәркілеп алып кетті. Ешқандай зат қалдырмады. Өз еңбегіңізден тапқан, үйде тұрған ақшамызды алып кетті. Мен қолымда не телефоным жоқ, не ақшам жоқ қалдым. Енді мен сонда қай жерде, бұл жерде әділетті Қазақстан. Заң органдары осылай істесе, қалған адамдар не істемейді, құрметті қазақ елі. Сіздерден өтініш, көмек сұраймын. Осы әділетсіздікке қарсы күресіп жүрген азаматты қолдасаңыздар. Менің жолдасымды, яғни Болатбек, оны өздеріңіз де білесіздер, ол азаматты. Ешқандай артық сөз, артық нәрсе айтпайды. Осы уақытқа дейін ол ел үшін, халық үшін деп келген, өзінде де отбасында құрбан етіп отырған адамды, міне сіздер жаңағы заңсыз, сен 272-ші баппен заңсыз зат істеп отырсың, сен құқықты бұзып отырсың, сен қылмыскерсің деп ұстап алып кетті. Осы қаншалықты әділетті, құрметті қазақ елі.
бүгін мен шырылдап сіздердің алдарыңызға шығып отырмын. Барынша таратыңыздар, барынша жаңағы білсін бәрі. Осындай әділетсіздік біздің қазақ елінде өте көп екен. Бір ер азаматқа 22-23 құқық органы келіп, жайдан жай келген жоқ, олар баса көктеп үйге қарумен кіріп келді. Ол қаншалықты заңды, тура бір қылмыскерді ұстап атқандай. Жаңағы тінту барысында өзімізге тиесілі бүкіл затты алып кетті. Жаңағы телефонымызды, ақшамызды, флешкамызды, ноутбук, блокнот, аяғына қылаяғы Құран кітаппен хадистерді алып кетті. Бұл қаншалықты заңды. Және де өте маңызды бір айта кететін жай. Бұлар ұйымдастырып келген. Неге ұйымдастырып келген? Дайын болып келген. Себебі понятый дейді ғой, куәгерге өздерінен 2 адам алып келген. Біз оларды мүлде танымаймыз. Куәгер дегендер жаңағы ауылдан жолда кетіп бара жатқан адам болады ғой. Біздің ауыл кішкентай ғана ауыл. Біз мүлде танымайтын, бізге қатысы жоқ 2 куәгерді ертіп келген. Олар біздің ауылда тұрмайды, біздің ауылдың тұрғыны емес. Сонда бұл ұйымдастырылған зат болып тұр ғой. Қаншалықты әділетсіздік болған дүние, қараңыздаршы, құрметті қазақ елі. Не істеуге болады бұндай үкіметпен? Не істеуге болады сонда? Не үшін жарайды? Ол бұзақылық жасапты, төбелесіпті, қылмыскер екен. Бірақ үйін олай тінтейтіндей неге олай жасайды бұл? Сонда біз ол елдің біз адам емеспіз ба? Біздің құқығымыз жоқ па? Не үшін олар 146 статьяменен үйге кіруге олардың құқысы жоқ? Неге ол заң оларға жүрмейді? Жарайды, адамды алып кетсін, адам қашып атқан жоқ. Егер бірдеңе бүлдірсе. Енді Айткүл, биліктің басында кімдер отырғанын білесің ғой, болды ғой. Енді соны білсек, жаншу даусын шығару керек қой. Енді айтып тұрсыз ғой, Алладан сұрау керек, Алладан сұрау, дұға ету керек. Қашанғы дұға етпей атқан жоқ емес, етеміз, жан тәнімізбен, 2 көзіміздің сорамыз ағып отырып дұға етіп отырмыз. Жатсақ та тұрсақ та, Алла қазақтың басына бақ берші, қазақтың басына аман қылшы, қазақтың ұлтына аман қылшы деп отырмыз. Дұрыс, енді біздің халқымыз бар ғой, жүрегінде сәл не жоқтан да батырлық. Сонымен қатар жаңа деген тілеу керек па? Бойымызға күш-қуат бер, шындық бере гөр, ақиқат бере гөр, Алла тағала. Дастандыр ол қырықтан заттар ғана. Шындықты берген жастарды қорғап атқан жоқсыздар ғой? Неге мен мысалы ауылда тұрам, қанша маңайында жүрген адамдардың бәрін анадай билікті неғандардың бәрін сойып салам, мысалы, сойып сөзінде тыңдамаймын. Мен олармен дос болмаймын да, туысқан да болмаймын олардың. Солмасын, бітірген шаруан солмасын да. Халқымды қолдайтын адамдармен бірге шығам. Сөйтіп қанша адамдар уже менің соңыма ерді. Алдында анау дейді, мынау дейді, үлкен кісілердің бары боғын жеп, білген боғын жеп. Астында мына бір Айнан деген қыз қоймайды қайта. Ресей бізге соғыс жасашы, не істейміз? Алла қорға дейміз ба дейді. Айткүл қарындасым. Менің де маңайымда жүрген не бір, мен мысалы жалғызбасты әкемін өзімді. Қызым әз басқа қалада, мен жалғыз өзімді, маңайымда жүрген қанша адамдар бар. Мысалы да өшеді, мен туысқаным жоқ яқты. Сонда айтады жаңа анаяқ жақтайды, неяқта жақтайды. Мен оларды сойып салам, сөздерін тыңдамаймын. Маған Құдай тоқташы, Ораз. Сонда олардың сөзін Шүкірбай тасташы, шешесін. Шүкірбай Сабырбайға да көнбеймін. Шешесін сыйы Шүкірбай. Боқтамай сөйлесе кім? Ораз, сонда дұға жасап жата берейік па? Дұға жасап жата берейік па? Дұға жасап жата берейік па? Жоқ. Бізге ақыл керек па Шүкірбайдың? Жоқ, мен оны айтып жатқан жоқпын. Бір ауыздан ұмтылуымыз керек, бәріміз тартуымыз керек, бір-бірімізді бар ғой. Бір-біріміз тартуымыз керек.